Жаңа жыл мерекесі жақсы көңіл-күй сыйлайды. Ол шындық. Дегенмен жаңа проблемаларды да ала келетіні анық. Солардың бірі қылқан жапырақты ағаштарға төнетін қауіп. Осы мейрамның қарсаңында шыршалардың кесілетіні де шындық. Жасансы бар, бірақ табиғи шыршаға таңдаудың көбірек түсетіні белгілі. Соған орай заңсыз кәсіптің де көрігі қызып тұр. Айыппұлдың өзіне айылды жияр емес. Әріптесім Ақбөпе Тәңірберген құрық ұстаған құзырлы органдармен бірге шыршаны қорғау шарасына қатысты. Қазір елімізде шыршалардың саудасы қызып тұр. Мынау әдемі шыршаның бағасы 5000 теңге, ал міне мынадай қарағайлар 3000 теңге тұрады. Сәйкесінше сатып алушылар да көп. Орман елінушілерге осы қылқан жапырақтыларды қорғауға тапсырма берілді. Арнайы мынау Нұрсұлтан қаласындағы мынау сауда орындарында сатылып жатқан ағаштардың барлығы бұл Ресей Федерациясынан әкелінген қылқан жапырақтылар. Здравствуйте. Документ. На елку продажи есть? Да, да, имеется, конечно. Өздеріңіз көргендей, мінекей свидетельство Федеральной налоговой службы Российской Федерации, фитосанитарный сертификат, акт карантина, фитосанитарный контроль. Мынау Нұрсұлтан қаласынан берілген. Сатуға рұқсат пе? Бұл жерде карантинный несін тексеріп, фитосанитария берген. Одан кейін Ресей Федерациясының карантинный сертификаты берілген. Сонымен қатар товара транспортный накладной және сатып алуға арналған мінекей договорын көруге болады бұл жерде. Құрметті көрермен, егер сіз осындай шырша сатып алатын болсаңыз, міндетті түрде сатып алушыдан мынадай құжаттарын талап ету керек. Себебі сіз заңсыз зоталған ағашты сатып алып жатуыңыз әбден мүмкін. Табиғи шырша үйге ерекше басқа әсер беріп тұрады. Тұрғындар тоқтаусыз алып жатыр. Біз Пермь өңірінен әкелеміз. Мынау ең биік әрі әдемі шырша. 15 мың теңге тұрады. Бұл бизнес уақытша болса да әжептәуір пайда әкелді. Көрші елде сату үшін арнайы кесіледі ғой. Я считаю, что лучше искусственно, не надо купить леса. Осылай әдемі ғой. Табиғи лучше. Разрешение бәрі болса, конечно, не болмаса да. Природаға зиян келмесе нормально болар. Елордаға ең жақын орналасқан орман шаруашылығына келдік. Қызылжар деп аталады. Бұл жердегі қылқан жапырақты ағаштар 24 сағат бойы күзетіледі. Арнайы пунктте орнатылған. Міне Ерғали аға, осы жердің орманшысы. Күзет қалай? Күзет жақсы өтіп жатыр. 1-ші желтоқсаннан 31-ші желтоқсанға дейін күзетеміз 24 сағат. Ағаш әлі ешкім кесіп неткен жоқ. Кесілетін болса, ұрлайтын болса, біз сразу бастықтарға звондап, олар инспекторға звондап айтамыз. Ақмола облысы бойынша бүгінгі күнде заңсыз ағаш, қылқан жапырақты ағаштарды кесу әлі тіркелген жоқ. Әкімшілік кодекс негізінде 100 айлық көрсеткішке дейін заңсыз ағаш кесілген жағдайда хаттама толтырылып, материалдар сотқа жіберіледі. Қазақстанда арнайы жаңа жыл қарсаңына шырша дайындауға, қылқан жапырақты ағаштар дайындауға арнайы рұқсат жоқ. Бізде базарларда сатылып жатқан шыршалардың барлығы дерлік Ресей елінен жеткізіледі екен. Ал ел аумағында өсірілетін бірде бір қарағай ағашы сатылмайды, оған рұқсат та жоқ. Ал егер бір ағашқа балта түссе, ол адам заң алдында жауап береді.